Сәлеметсіздер ме? Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы сіздермен бірге Инара Барсақбаева. Ақпан айы аяқталуға жақындағанмен қыс қаһарынан таяр емес. Өткен тәулікте болған үскірік аязды желі тас жолдарды қармен бітеп кейбір бағыттарда қозғалыс тоқтатылған болатын. Төтенше жағдайлар қызметі қандай құтқару шарасын ұйымдастырды? Құрметті көрермендер, бүгінгі хабарымыз осы тақырыпқа арналады. Ал студияда қонақта төтенше жағдайлар департаментінің аға инспекторы Әлжан Қадыржанов. Студиямызға қош келдіңіз. Енді жаңа айтып өткендей, шынымен ақпан айы сондай аязды, боранды болды, иә. Енді мынау табиғаттың тосын мінезі құтқарушыларды біраз әбігерге салған шығар, иә. Осы төңіректе мынау ауа райының қолайсыздығынан оқыс оқиғалар да аз болмаған шығар, иә. Иә, табиғаттың мынау салдарынан шыны керек біршама құтқару операциялары жүргізілді. Енді мәселен, бірінші қарашадан бастап жалпы Қостанай облысының Қостанай облысы әкімінің өкіміне сәйкес барлық облыстық азаматтық қорғау жүйесі жоғары дайындық режиміне ауыстырылған болатын. Сол салада осы қысқы кезеңдегі төтенше жағдайлардың қорғауға бағытталған біршама іс-шаралар кешені орындау көзделген болатын. Енді осы департаменттің мемлекеттік органдар мен мекемелердің қысқы кезеңдегі қолайсыз жол климаттық жағдайлар мен қауіпті метеорологиялық құбылыстары қаупі немесе туындалу кезіндегі іс-қимыл алгоритмін әзірлеген болатын. Енді өткен аптада барлығымыз білеміз, 17-18 ақпан күндері қазгидрометтің мәліметі бойынша облысымызда дауылды ескерту жарияланған болатын. Сол дауылды ескертуге сәйкес облыс аумағында 7 құтқару операциясы жүргізілді. Оның ішінде жаңағындай 12 адам эвакуацияланып, 3 автокөлік жолдың жаңа тазартылған бетіне шығарылды. Айта кететін болсақ, осы сондай ақ 18 ақпан күні жұмыс күн екінші жартысында Қостанай облысы төтенше жағдайлар департаменті қала аумағында қоғамдық көліктің тоқталуына байланысты қала тұрғындарын жаңа аялдамалардан тасып межелі орындарға жеткізу жұмыстары да жүргізілді. Бұл жұмысқа жоғары деңгейдегі екі КамАЗ автокөлігі жұмылдырылды. Осы салада сол күні төтенше жағдайлар департамент қызметкерлерімен 673 адам аялдамалардан жаңағы межелі пункттерге жеткізілді. Негізі бұл күні автобусты өзінің белгілі бір уақытқа дейін ғана жүргізді ғой, иә. Қоғамдық көліктер сағат 18:00-ге дейін жүрілді. Содан кейін ауа райының қолайсыздығына байланысты барлық қоғамдық көліктер өзінің жұмысын тоқтатты. Жаңа айтып отырсыз, 7 құтқару операциясы жүргізілді, иә. Яғни қар құрсауында сонда қанша көлік қалды, құтқарылды қар құрсауында? Қар құрсауында сол күні жаңа 3 бірлік техника құтқарылды. Яғни автожолдың тазартылған учаскесіне 3 автокөлік шығарылды. Зардап шеккендер жоқ. 12 адам осы 3 бірлік техникада 12 адам эвакуацияланып құтқарылды. Зардап шеккендер жоқ. Енді бүгінде кейбір бағыттар бойынша мынау облыстық республикалық маңызды жолдар да жабылды ғой, иә. Мысалы, кеше тиісті мамандардың мәліметінше, яғни тиісті ведомстволардың 23 жол учаскесі жабылды, иә. Бүгінде енді өзгерген шығар бұл тізім. Иә, дәл солай. Қазгидрометтің мәліметіне сәйкес 23-24 ақпан аралығында облыс аумағында дауылды ескерту жарияланды. Ол дауылды ескертуге сәйкес жаңа қатты боран, жел 20-25 метр секундына дейін. Енді осы дауылды ескертуге сәйкес облыста барлық республикалық маңызы бар және облыстық маңызы бар автожолдар барлық автокөліктерге жабылған болатын. Оның
он ішінде республикалық жаңағы он үш және он облыстық маңызы бар тас жолдары жаңа жабылған болады. Енді мынау ауа райының қолайсыздығына байланысты сіздер мынау тұрғындарға мынау алыс жолға шықпау жөнінде енді кеңестер де беріп жатасыздар, иә, ескертуді смс хабарламалар арқылы жіберіп жатыр ғой, иә. Дегенмен оған құлақ аспай сонда да былай жолға шығып жатқандар да аз емес. Аз емес, аз емес. Өте дұрыс. Енді жалпы барлық білеміз, мынау Қазгидрометтен алынған мәліметке сәйкес біздің департаменттің қызметкерлері барша халықты осы 112 телефон арқылы SMS хабарлама арқылы құлақтандырылады. Сондай ақ дәрмен арнайы қосымшасы арқылы осы жалпы халықты құлақтандырылады. Және де біздің төтенше жағдайлар департаментінің арнайы инстаграм әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларында осы дауылды ескертулер жарияланып жатады. Бірақтан осы дауылды ескертулерге хабардар еткенмен халық бұны рас елемей жатады, жаңа алыс жолдарға шығып жатады, немесе бізге келген жоқ, жетеміз деген секілді сондай сынды пікірлер. Себептерін айтып жатады, сонда себептерін айтып жатады. Немесе шұғыл бізге бару керек еді, осы жерге жету керек. Жаңағындай біздің қызметкерлермен, ол кісілермен жаңағындай жұмыстар жүргізіледі. Департаментте арнайы жаңағы штаб құрылады. Сол штабта арнайы мамандар, арнайы психологтар жұмыс жасайды. Сол жолда қалған адамдарға жаңағы психологиялық жаңағындай қызметтер жасап жатады. Енді жаңа айтып отырмыз, адамдар елемей жатады деп. Сол біз жалпы алдын ала осы автокөлік жүргізушілеріне, автокөлік иелеріне алыс жолдарға шықпауларын сұрайып жатамыз. Сондайықтан бірінші керек жәрдем жаңағы заттарын өздерімен алып жүрулерді жаңа ұсынып жатамыз. Бірақтан соған қарамастан облысымыздың тұрғындары өкінішке орай осы сөздерді елемей жаңағындай жолдарға қалып жатады. Сонда ауа райының күрт өзгеруіне байланысты жаңағы түрлі төтенше жағдайларға тап болып жатады. Сондықтан жаңағындай 112 телефонына осы екі күнде біраз қоңыраулар түсті. Осы екі күннің ішінде 23-24 ақпан аралығында облыс департаментінің қызметкерлерімен осы құтқару операциялары жүргізілген болады. Яғни жолда қалып қойған көлік жүргізушілерінен жолда қалып қойған жолда қалып қойған көбінесе қандай бағыттар бойынша олар? Көбіне енді бізде кеше 23-24 ақпан аралығында 23 ақпан күні таңғы сағат 8:15 шамасында Наурызым ауданы Дәмді селосында жаңағы автокөлік қалып қойғаны, оның ішінде жаңағы үш адам эвакуациялау керек туралы хабарлама келіп түсті. Осы хабарлама өздері қоңырау шалды ма? Өздері қоңырау шалды, иә. Осы хабарлама бойынша біздің департаменттің жаңағы қызметкерлері Әулекөл ауданынан өрт сөндіру бөлімінен жақын маңдағы Әулекөл ауданынан өрт сөндіру бөлімінен жаңағы бірлік техника жіберілді. Және сондай ақ Қостанай қаласынан жоғары өтімді бір трикол техникасы жіберілген болатын. Сол салдарынан жаңағы техника жолдың тазартылған учаскесіне шығарылып, адамдар эвакуацияланды, зардап шеккендер жоқ. Жалпы боран кезінде осылай жолда қалып қойған жүргізушілерге қандай кеңес берер едіңіз? Яғни олар не істеу керек? Біріншіден жаңағы, иә, сіздің айтып отырғаныңыздай 112 бірыңғай байланыс нөміріне хабарласу керек, иә. Енді автокөлік иелеріне айтатын кеңесіміз бұл жалпы әрқашанда жолға шыққан кезінде алыс жолдарға шығып жатса міндетті түрде дайындықпен шығу керек. Міндетті түрде 112 телефон арқылы қай бағытқа бара жатыр, қандай бағытта, сол бағытта 112 телефон арқылы сол бағыттың ашық жабық екенін алдын ала біліп алуларын сұраймыз. Бізге жаңағындай кеше
қаншама хабарлар келіп жатты таңертеңнен бастап, жаңағы білетін адамдар, осы құлағдар ететін адамдар, жалпы алдын ала өздері звондайды, осындай бағытта жолдар ашық па жабық па, жаңа біз айтамыз, егер ашық болса ашық, жабық болса жабық деген секілді. Яғни 112 телефон арқылы алдын ала жолдардың ашық жабық екенін біліп алуға болады. Сондай ақ жүргізушілердің арнайы құрал саймандар жиынтығы міндетті түрде болу керек. Сосын сол құрал саймандарға, я тоқтала кетсек, нақты ол не? Құрал саймандарға ол жаңа сүйреткіш, трос деп айтамыз. Арнайы міндетті түрде күрек болу керек. Сосын немесе жаңағы тәуліктің жаңа қараңғы күніне қалып жататын болса, онда міндетті түрде жаңағы фонарь дейміз, фонарь дейміз, я орысша. Міндетті түрде фонарь болу керек. Және отыны бар қосалқы канистр болу мүмкін. Себебі жаңа қатты аяз көтерілген болатын болса, жолдар жаңағындай көрінісі мүлдем жоқ болатын болса, онда жаңағы адамдар осы жаңа қозғалтқышты оталдырмай, тонып қалмау үшін жаңа қозғалтқышты оталдырып отыру керек. Яғни мол қорынан жаңағы қосалқы канистр алып жүруі тиіс. Сондай-ақ жылы киім және азық-түлік пен жаңа ауыз судың су қоры болуы керек. Осы ең бірінші жаңағы керек құрал жабдықтарды естен шығармаған дұрыс, иә, жолға сапарға шығатын болса қыс кезінде. Енді сол сияқты жылыту пункттері де, иә, жолдарда орналастырған білеміз, иә. Қанша жылыту пункттері ойында орналастырылды? Біздің жалпы жаңа қыс кезінде осы зардап шеккен халыққа жаңа көмектесу үшін республикалық және облыстық маңызы бар автожолдарда 23 осы жылыту пунктісі жұмыс істейді. Оның ішінде 13 жылыту пунктісі бұл республикалық маңызы бар жолдарда, қалған 10 жылыту пункті бұл облыстық маңызы бар автожолдарда. Яғни осы бірінші жоспарда жедел іздестіру, жаңа құтқару операциялары, эвакуациялау және осы зардап шеккендерді шұғыл медициналық көмек көрсету мәселелері болып табылады. Және осы мақсатта жаңа департаменттің жеке құрамының жалпы саны 256 адамнан тұратын жаңағы жедел топтары және тұрақты әзірлікте болатын 61 жоғары өтімді техника дайындалды. Осы жылыту пунктілері бойынша кешегі құтқару операцияларының нәтижесінде осы жылыту пунктілеріне жаңағы адамдар дер кезінде жеткізіліп, тиісті көмектер көрсетілді. Медициналық жәрдем болсын, азық-түлік жәрдем болсын, осы тиісті жәрдемақылардың жәрдемі көрсетілді. Тиісті жәрдемдер көрсетілді. Жеткілікті ма осындай пункттер? Яғни тапшылық болған жоқ па осындай? Тапшылық болған жоқ. Бұлар жеткілікті. Әлі де осы жылыту пункттерін құру жоспарда бар, иә. Енді мына жерде өткенде болған шынымен де ауа райының қолайсыздығына байланысты бірқатар көліктер қар құрсауында қалған болатын, иә, осы төңіректе біздің әріптестер де арнайы материал түсірген болатын, қазір соған назар аударсақ дейміз, құрметті көрермендер.
Биылғы қыстың қақары қатты. Әсіресе ақпан айында күн ерекше суытып тұр. Мына бейне кадрлар Тобыл қаласында түсірілген. Үскірік аязды боранда көліктер әрең көрінеді. Жолды қар басып қалып, көлік қозғалысы тоқтап тұр. Мұндай ауа райында жолда жүру жүргізушіге де жолаушыларға да қауіпті. Сондықтан қала сыртындағы 26 бағыт бойынша автокөлік жолдары жабылып, көлік қозғалысына шектеу қойылды. Оның 20-сы облыстық, 6-уы республикалық маңызы бар тас жол. Полиция қызметкерлері мен құтқарушылар жолда қалып қойған жүргізушілер мен жолаушыларға көмек көрсетті. По оповещению населения это путем СМС рассылок. Күн райының бұзылатын жайлы алдын ала тұрғындардың ұялы телефондарына СМС хабарландырулар жіберілді. Автокөлік жолдарында 18 бекет құрылып, 19 техника жұмылдырылды. 27 жылыту бекеті орналасты. Тас жолда тежеліп қалған 12 адам уақытылы құтқарылып, қауіпсіз жерге жеткізілді. Ақтүтек боранның кесірінен төтенше жағдайға тап болғандарға 112 телефон нөміріне хабарласуға кеңес береміз. Минимальным всего было проведено 7 спасательных операций. Ақпанның 18-інде болған дүлей боранда арқалық қайынды бағытындағы тас жолда УАЗ маркілі көлік сынып қалған. Машина ішінде 7 жолаушы болған. Оның 2-у балалар. Құтқарушылар дер кезінде жетіп оларға көмектесті. Бұл өткен тәулікте болған жалғыз жағдай емес. Аязды жолда барлығы 7 бірдей құтқару шарасы жүргізілді. Абырой болғанда жолда қалғандар арасында қайғылы жағдай тіркелмеді. Алдағы уақытта да құтқарушылар осы қарқында жұмысты жалғастыра береді. Тек қала сыртындағы тас жолдар ғана емес, шаһар ішіндегі көлік қозғалысы да қиындағаны рас. Қазір қала бойынша 90-нан астам түрлі жол аршығыш техника тоқтаусыз жұмыс істеуде. За минувшие сутки ситуационный центр города Кустанай поступило более 750 обращений. Өткен тәулікте жедел әрекет ету орталығына тұрғындардан 750 өтінім келіп түсті. Оның дені жарықтың істен шығуы, қоғамдық көліктердің сирек қатынауына қатысты. Барлық кемшілік дер кезінде түзетілді. Большое количество обращений поступало от отключения электроэнергии на двух подстанциях. Коммуналшылардың айтуынша, кешелі бері жолдар ашылып, қатынас қалпына келтірілген. Көшелерді тазарту шаралары сапалы жүргізілуде. Сейчас особое усиление мы направили на тротуары города, то есть для безопасности передвижения пешеходов. Көлік қозғалысы үшін қауіпті көше учаскелері жолдар мен тротуарлар алдымен қардан тазартылды. Баспан ауларын қардан тазарту пәтер иелері кооперативтерінің міндеті. Осы бағытта оларға тапсырма берілген. Қала ішіндегі қар тазарту жұмыстарының басым бөлігі түнгі уақытта атқарылды. Выставили свою технику работников. Өткен тәулікте қар өте көп мөлшерде түсті. 12 миллиметр. Синоптиктер таяудағы тәуліктерде күннің суытатынын айтып отыр. Қазгидромет мамандарының мәліметінше Қостанай облысы бойынша түнгі уақытта термометр көрсет 30 градусқа дейін күрт төмендейді, ал күндіз шамамен 15-20 градус болады деп болжайды. Сондықтан алыс жолға шықпай, абай болуға кеңес береді. Құрметті көрермендер, бұл бірінші студия бағдарламасы, ал бүгінгі біздің тақырыбымыз қауіпсіздік қамтамасыз ету маңызды міндет деп аталады. Әлжан Ержанұлы, әңгімемізді жалғастырсақ, енді жаңағы бейнематериалдан көргеніміз дейш, көптеген мінекей көліктер қар құрсауында қалды, дегенмен оларға тиісті көмек көрсетілді, құтқару операциялары жүргізілді. Енді күні кеше де мінекей қатты боран соғып, иә, бұнда да көптеген іс-шаралар атқарылды осы бағытта, иә, сол жөнінде айта кетсеңіз, яғни төтенше жағдайлар оқиғалары жөнінде. Иә, біз мынау 23-24 ақпан аралығында Қазгидромет мәлі бойынша Қостанай облысында дауылды ескерту жарияланды. Яғни бұл дауылды ескертуде жаңағы қатты қар жауып, жаңағы боран соғады делінген, жаңағы жел солтүстік шығыстан солтүстік батысқа 15-20 метр секундқа дейін, кей жерлерде 23-28 метр секундқа дейін жаңағындай соғады делінген. Енді осы тәулікте департамент қызметкерлерімен департаменттің қызметкерлерімен 22 құтқару операциялары сәтті өтті. Енді бұл жалпы операцияларды өткізбестен бұрын жалпы айта кететін жай, осы дауылды ескерту жарияланғаннан кейін жаңа департаменттің қызметкерлерімен жаңағы халықты құлақтандыру, ақпараттандыру жұмыстары жүргізілді біріншіден. Яғни бұл жаңағы 112 номер арқылы, СМС хабарлама арқылы жаңағы дауылды ескерту осы халыққа жеткізілді. Департаменттің
Инстаграм ресми парақшасында жанағындай жазба қалдырылды. Жан жақтан ақпараттар берілді, иә? Және де дәрмен қосымшасы арқылы, және бұл дәрмен қосымшасы жаңағы App Store немесе Play Market қосымшасын арқылы жүктеу алуға болады, яғни өте ыңғайлы қосымша. Яғни бұл дәрмен қосымшасында жаңағы жолдарын ашық жабығы, сабақтың жаңағы болатыны болмайтыны, түрлі сынды жаңалықтар, ақпараттарды алуға болады. Өте ыңғайлы қосымша осы халыққа. Шұғыл ақпараттар, иә, осы халыққа осы дәрмен қосымшасын жүктеуді ұсынамыз. Енді осы жалпы құтқару операциясына көшетін болсақ, осы тәулікте 23 ақпанда департамент қызметкерлерімен 22 жаңа құтқару жұмыстары жүргізілді. Сондай ақ айта кететін жай, полиция департамент қызметкерлерімен арнайы жаңа осы республикалық облыстық маңызы бар автожолдарда арнайы бекеттер орнатылды, халықты ары қарай жаңа өткізбейтін. Осы жаңа бекеттерінде көбі септігін тигізді. Енді осы 23 ақпанда осы 22 жаңағындай операция жүргізілді деп айтып отырмыз ғой. Енді ең көп жүргізілген аймақтар бұл Федоров және Денисов аудандары болып табылады. Сондай ақ жаңа Меңдіқара, Бейімбет, Майлин аудандары аумағында осы құтқару жұмыстары жүргізілді. Осы жерде сонда көлік кептелісі болып, яғни машиналар тоқтап қалды ма, не болды? Иә, көлік кептелісі жаңа адамдар нөлдік жол көрінбейді, нөлдік көрініс болғаннан кейін жаңағыдай осы арнайы жылыту пункттеріне 62 адам орнатылды, яғни осы Меңдіқара және Бейімбет Майлин аудандарында. Олар барлығы жаңағы ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. Енді жалпы осы құтқару операцияларында қар кептелісінен 17 бірлік техника шығарылды, 117 адам эвакуацияланып құтқарылды. Яғни қарды тазарту үшін, иә? Иә, осы кешегі бір тәулікте 23 ақпан күні 117 адам құтқарылып эвакуацияланды, және соның ішінде 5 бала бар. 5 бала бар. Енді жалпы кешегі күннің құтқару операциясы бойынша осындай мәліметтер, иә? Әлжан Елжанұлы, енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, иә, 21 құтқару операциясы жүргізілді, бәрі ойдағыдай өтті деп, иә? Бұл жерде енді бірінші, бұл әрине жаңағы синоптиктер, полиция қызметкерлері, жалпы төтенше жағдай қызметкерлерінің бірлесе сол жүйелі жұмыс істеуінің арқасы шығар, иә? Иә, әрине осы бірлескен жұмыс нәтижесінде төтенше жағдайларын алдын алып, оқыс оқиғасыз адамдар дер кезінде құтқарылып, тиісті жерге эвакуацияланып, көмектер тигізді. Осы бірлескен жұмыстың нәтижесінде деп ойлаймын. Енді жалпы осындай төтенше жағдайларға дайын болу үшін бұл жерде құтқарушылардың да, яғни бұл білімдерін, жалпы біліктілігін арттыруға да баса мән беріледі, иә? Яғни жылда мына оқу-жаттығу іс-шаралары да өткізіледі, иә? Сол жөнінде кішкене айтып өтсеңіз, иә? Иә, рас, мынау тәуліктің 4 мезгілі дейміз ғой, осы 4 мезгілде бізде түрлі тақырыптарға сәйкес жаңағы оқу-жаттығу жиындары өткізіліп жатады. Департаменттің қызметкерлерімен осының барлығы, жалпы департамент қызметкерлерінің білімдерін арттыру, осы жалпы төтенше жағдайларды алдын алу және жоюда жұмысты белсенді атқару мәселесі. Яғни қауырсақтарға дайын болу, иә, осындай. Кез келген төтенше жағдайға дер кезінде дайын, жаңағыдай сападай сынақтарға, иә, сол сай болуға, нық болуға осы ана қадамдарды тиісті оң шешімді нәтижелер қабылдау үшін осындай оқу жаттығулары жүргізіліп отырады. Осы қыс кезінде, жалпы қыс кезіндегі қауіпсіздік шаралары, жаңағы жолда қалған кезіндегі төтенше жағдай сынды әртүрлі тақырыптарға сәйкес осы оқу жаттығу жиындары өткізіледі.
Сол жаттығулар нәтижесінде департамент осы қызметкерлермен, құтқарушылармен, жалпы құтқарушылармен облыс аумағындағы жаңа құтқару операциялары белсенді жаңа сәтті өткізіліп жатыр деп айтсақ артық емес. Яғни түрлі қайғылы жағдайларын болдырмауға оң ықпалы тиіп жатыр, иә? Сол енді мінекей жаңа сіз айтып отырсыз, түрлі мынау құтқару операциялары кезінде арнайы яғни техникалар келіп, жаңағы мынау қар тазарту деген сияқты сондай операциялар жүргізілді, иә? Бұл жерде біз мынау осы департаменттің жалпы соңғы кездері мынау техникалық тұрғыдан жарақтандыру, яғни материалдық техникалық базасын жақсартуға көп көңіл бөліп жатқанын білеміз, иә? Былтырдан бірқатар сондай былай айтады ғой, енді қуаттылығы жоғары сондай техникалар, енді өздерінің енді оның атаулары да бар әрине, сатып алынды. Рас, енді жалпы департамент жалпы барлық керек жарақ құрал саймандармен, автокөлік техникалармен және де құтқару операциясына жалпы осы бүкіл жұмылдыратын күш құралы саймандармен толықтай қамтамасыз етілген. Шыны керек, я былтыр қиын жерлерден жүріп өтетін арнайы сондай бір техникалар, иә? Иә, жоғары батпақты болсын, қар болсын, сондай. Иә, жол талғамайтын дейміз. Жол талғамайтын жаңағы арнайы трикол деген міне техникалары бар. Ол жаңағы жаңбырда емес, батпақта емес, қарда емес, жалпы бүкіл жоғары кез келген жол талғамайтын автокөліктер, осы автокөліктердің себебімен осындай құтқару операциялары жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайдың алдын алуда мұндай жаңа заманауи озық техникалар өзінің көмегін тигізіп жатыр, иә? Өздерінің көмегін, септігін тигізіп жатыр, иә, дәл солай. Енді жаңа біз айттық қой, оқу жаттығу шараларында мына құтқарушылар өздерінің шеберліктерін шыңдап жатыр деп, иә? Жалпы бұл ведомствода, департаментте мынау кадр мәселесі қалай шешіліп жатыр? Маман тапшылығы бар ма негізі? Маман тапшылығы енді біртіндеп шешіліп келе жатқан шығар, өйткені бұл саланың қызметкерлерінде мемлекет тарапынан сондай бір үлкен қолдаулар көрсетіліп жатыр деген сияқты, иә? Әрине. Енді Әлжан Елжанұлы, біздің бағдарламамыз мінекей өз мәресіне жетті. Жалпы біздің көрермендер де мынау осы аптада болған жалпы мынау төтенше жағдай оқиғалары жөнінде тиісті мәлімет алды деп ойлаймын. Жалпы өзіңізде мынау көлік жүргізушілеріне бір кеңесіңіз бар шығар, иә? Берер кеңесіңіз мынау осындай ауа райында, яғни мынау жолға шықпау керек деген сияқты. Мынау облыс тұрғындарына, жалпы автокөлік иелеріне айтар кеңесіміз, жалпы алыс жолға сапарға шығар алдында міндетті түрде дайындалып шығу керек. Жаңа мана да айтып өттім, енді эфирге жаңадан қосылып жатқан көрермендер болатын болса, соларға айта кететін жайымыз, арнайы дайындалып шығу керек. Жаңа 112 телефоны арқылы алдын ала қай бағытта жолдарын ашық жабық екенін біліп алу ұсынылады. Сондай ақ өздерімен бірге жаңағыдай құрал саймандар жиынтығын алып жүруді, оның ішінде жаңағы күрек, фонарь дейміз, сондай ақ тиісті құрал саймандардың отыны бар қосалқы канистр, жылы киім және азық түлік пен ауыз су қоры жаңағы болуды ұсынамыз. Сондай ақ телефондарыңызға, ұялы телефондарыңызға 112 телефон арқылы смс хабарламаларды құлақтарыңыздан шығармауыңызды сұраймыз. Себебі келіп жатқан ескертулер осы жалпы жаңа айтып отырмыз ғой, адамдар осы
тиісті ақпаратты алғанымен сол ақпаратқа жаңағындай мән бермей жолға шығып жатады. Сондықтан түрлі төтен жағдайлар болып жатады. Сондықтан осы 112 телефон арқылы келіп жатқан СМС хабарламаларға аса мән берсеңіз деп айтамыз. Сондай-ақ департаменттің арнайы интернет желісіндегі парақшаларында осы жалпы атқарылып жатқан жұмыстар туралы немесе жаңағы дауылды ескертулерді жаңағы білсе болады. Рахмет сізге уақыт бөліп біздің бағдарламамызға қатысып жатқаныңызға. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермендер, бірінші студия бағдарламасы осымен тәмам. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.